Кезекті гуманитарлық көмек. Бұл жолғы жүк көлік саласындағы кәсіпкерлердің бастамасымен Алматы қаласынан келіп отыр. Жаңа жасаң жандардың әкелген екі көлігінің бірі суға толы болса, екіншісі табиғи апат кезінде киетін киімдермен толтырылған. Тағы бір шағын машинаға азық-түлік салыныпты. Елімізде болған жағдай дескеннен кейін, бірінші Атырауға деп бастадық, кейін Атырауға көмек көп келгеннен кейін Оралға дедік, Оралға көмек шықты. Біз уже заттарымызды түгелдеп шығарған кезінде Петропавл қаласына көмек жетіспей жатыр деген екен, сразу машинаның бәрін Петропавл қаласына бұрып, мында Сиена автокөлігінде лоткадан бастап жилет, мың адамға посуда, короче, носки, мына жерден келетін бутылардың пашық-пашықсымен первое необходимое нәрсе, дәрі-дәрмек, не керек бәрін алып келдік. Және екі газель су, екі газель тола су, и плюс тушенка, печенье, сухометка продуктылар. Өңірімізге халық жанашырларының бастамасымен Алматы қаласынан тағы қос көлік жолға шығыпты. Олар бүгін ертең қалаға жетіп қалады. Бүгінше алыстан аттерлетіп келген азаматтар қала маңында орналасқан елді мекендерге барып, тұрғындармен көріспек. Жағдайларын біліп, керек жарақты үлестіріп бермек ойлары бар. Біз басты мақсатымыз әкеп тастап кету емес. Біз қазір Петропавл қаласының өңіріндегі ауылдарды аралап, нақты керек болатқан жерлерге, мысалы қазір Сакаловта көмек керек болатыр дейді, жаңағы элита дейді ма, сол жақта көмек керек болатыр, солардың барлығына барып, дәл сол жерге не керек екеніне қап керек бар, қаптарды беріп, перчатка, мына 720 перчатка бар, перчаткаларын беріп, резина сапоқ бергендерге смена носкилер береміз, чтобы бәрін ауыстырып, моментально көмек беретіндей, солардың бәрін қазір ауылдарды аралап, 2-3 күн осында боламыз. Жалпы оңтүстік Астанадан келген гуманитарлық жүкке 3 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Барынша күштерін біріктіріп, басқа да ұйымшылдықпен жиналған бұл жандар теріскейлік жұртқа барынша қолғабыс етіп бірақ кетеміз дейді. Жүрек жарды тілектерін де жолдады. Ақжүніс Мұқатай, Александр Янсын, МТРК.